Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар, студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Өнірімізде 50 жыл жөндеу көрмеген жол ретке келтіріліп жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жол сапасын жақсарту туралы тапсырмасынан кейін облыстық жолдарға үлкен көңіл бөліне бастады. Мақажанов атындағы ауруханаға Ресей мемлекетінен білікті мамандар келді. Олар әріптестерімен ауырсынуды жою және емдеу тақырымында білім алмасып жатыр. Шахарымызда намат ММА спорт түрінен байрақ алды бәсеке ұйымдастырылып жатыр. Жарысқа әлемнен 700-ден астам спортшы жиналған. Өнірімізде 50 жыл жөндеу көрмеген жол ретке келтіріліп жатыр. Осакаров ауданы мен Молодежный кент арасындағы трасса бойында ондаған елді мекен бар. Ондағы халық аталған бағыт арқылы облыс орталығы Қарағандыға, ел ордасы Астанаға қатынап жүр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жол сапасын жақсарту туралы тапсырмасынан кейін облыстық жолдарға да үлкен көңіл бөліне бастады. Бұл жолмен Астана Қарағанды Қызылорда Павлодарға қатынауға болады. Тәулігіне кемі 2000-ға жуық көлік жүреді. Қазір 81 шақырым жолдың жартысына жуық жөндеуден өтті. Бұл кент тұрғындарының да көптен күткен тілегі болатын. Асфальт был. Бұрында асфальт болған, бірақ шұрық тесігет. Жолды барлық ауыл тұрғындары асыға күткен. Себебі Құдайдың құтты күні аудан орталығына барған кезде жол азабын тартатынбыз. Көктем кезінде жолды су шайып кетеді. Үшінші санатты жолды жөндеу жұмыстары 3 жыл бұрын басталған. Сол кезде 81 шақырымның 53-іне орташа жөндеу жасалынды. Енді қалған шақырым ретке келтіріліп жатыр. Жұмыстар 2023 жылы толық аяқталады деп жоспарланып отыр. Стоял очень остро. Бұл жолдың техникалық регламентке сай келмеуі соңғы уақытта өткір мәселеге айналып, тұрғындар тарапынан көп көтерілген болатын. Осакаров пен Молодежный арасында ондаған елді мекен бар. Бұл осы жолмен 18 мыңға жуық адам жүреді деген сөз. Сондықтан қазіргі уақытқа дейін басаяқ 28 шақырымы жөнделді. Қалған 43 шақырым жолдың техникалық жағдайы 3-ші санатты талапқа сай келеді. Биыл жол жиектері көтеріліп, асфальттың екі қабаты төселді. Ал келер жылы жол төсемінің соңғы 3-ші қабаты жабылады. Кепілдеме мерзімі 5 жыл. Аталған жұмыстарға 200-ге жуық адам мен 100-ден астам техника жұмылдырылған. Жобаның жалпы құны 4 миллиард теңгені құрайды. Үш қабатты жол төсемі салынады. Асфальт қалыңдығы 8,6 және 5 сантиметр. Үш қабатты жол төсемінен тұрады. Бірінші учаскеде 3 су өтетін құбыр жасалған. Мұнда 16 су өткізгіш құбыр іске қосылған. Жалпы бұл өңірде 1200 шақырымға жуық жол жөндеу көрді. Оның 350 шақырымнан астамы облыстық маңызға ие. Барлық жоспарланған міндеттерді іске асыру үшін жол құрылыс маусымында 3000 техника мен 59 асфальт зауыты жұмылдырылды. Нәтижесінде 5000-ға жуық жұмыс орындары ашылған. Соңғы 2 жылда Қарағанды облысының базарларында 6 өрт оқиғасы тіркелді. Оның 4-теуі соңғы 10 айда болды. Құтқарушылар жергілікті кәсіпкерлермен адам көп жиналатын жерлерде апаттың алдын алу жолдарын талқылады. Жоғарыда атап өткендей, соңғы 2 жылда 6 өрт болды. Оның барлығы Қарағанды мен Теміртау қаласының аумағында анықталған. Сауда орындарындағы қызыл жалын оқиғалары негізгі өрт қауіпсіздігі ережелері мен нормаларының талаптарын сақтамаудан болып отыр, дейді мамандар. Үстіміздегі жылдың 27-ші ақпанында Алтын Арба базарында жалпы алаңы 500 шаршы метрді құрайтын үш қоғамдық тамақтану орны толығымен жанып кетті. Зардап шеккендер жоқ. 2020 жылдың қазан айында түнгі өрттің салдарынан Арай базарында 14 контейнер жанып кетті. Тергеу барысы қасақана өртелгенін көрсетті. Өрт сөндіру қызметінің мамандары қарағандылық кәсіпкерлермен өткізген дөңгелек үстелде өз нысандарын өрттен қалай қорғау керектігін талқылады. Барлық техникалық құралдарды тексеру жолдарымен бөлісті. Кәсіпкерлер өрт сөндірушілермен келісіп, ғимараттың өрт жағдайына жауапты тұлғаны тағайындау, сондай-ақ ескерту, өрт сөндірудің барлық техникалық құралдары, сонымен қатар эвакуациялау жолдары тексерілетін бірыңғай күнді ұйымдастырды. Енді барлығын қолға алып, іске кірісеміз. Себебі бұл мәселе өзекті. Білесіздер, суық ауа райы келді. Төтеншеліктер өртке қарсы дабылдарға ерекше назар аударды. Статистикаға сүйенсек, биыл базарларда 4 тілсіз жау тіркелген. Айнұр Шалғымбай, Сергей Високосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Мақажанов атындағы ауруханаға Ресей мемлекетінен білікті мамандар келіп, әріптестермен ауырсынуды жою және емдеу тақырымда білім алмасып жатыр. Сабақтар теория және іс жүзінде өтеді. Заманауи әдісті жергілікті ақалатылар үйренген соң, бізде де бұл дертті емдеу қолға алынады. Нейрохирург және травматолог дәргерлерге арнап Мақажанов атындағы аурухана біліктілікті арттыру сабақтарын ұйымдастырды. Негізгі мақсат қазіргі таңда медицинада жиі кездесетін аурусынуды емдеуді үйрену. Қазіргі таңда әлем бойынша 20% адам осы мәселемен ақхалаттыларға жүгінеді. Қазір бел ауыратын, жаңағында мойын ауыратын, буындар ауыратын адамдар өте көп. Мысалы, жаңағы жасқа қарасақ, мысалы, 40-50-ден кейін әр адамның жаңында айтамыз, біз белі буындары ауырмайтын адам жоқ шығар деп. Олардың жаңағы ауырсынуының түріне байланысты, жаңағында біз айтамыз, жаңында фасеточный сустав, или жаңы артриттар дейміз ба, солардың стадиясына байланысты әртүрлі әдістер, методтар, оларға бәріне подряд ашық операция керек емес. Аталмыш әдіс барлық елде кеңінен тараған. Мақажанов ауруханасында жүйке жүйесін күйдіру үшін барлық аппарат жабдықтар бар. Айта кететін жағдай, мұнда осыған дейін бұл әдіс рентген аппаратымен жасалып отырған. Ал енді ресейлік мамандар өзі құрылғысы арқылы отаға жеткізбей ем-дом шараларын жасауды үйретіп жатыр. Ұзақ ауырсыну жаңағындай омыртқасында, жаңағындай біз айтамыз суставтарда, жаңағы бізде буындардың ауырсыну, ұзақ уақыт ауырсыну кезінде жаңағы өзі аппарат арқылы радиочастоты абляция дейміз, соны күйдіру арқылы ауырсынуды басады. Ол бұл әдіс жаңағы наркозсыз, местный жаңағындай местный жансыздандырумен жасалатын операция деп айтуға болады. Сонда яқы мамандар бұл әдістен кейін адамның толық жазылып кетуі сирек кездесетіндігін айтады. Кей адамдарды ауырсыну 3-6 ай немесе 1-3 жылда қайта мазалауы мүмкін екендігін атап өтті. Дидар Қалқатайқызы, Исмаил Абдірәсіл, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы достық үйінде дәстүрлі облыстық мың бала байқауының жеңімпаздарының есімдері жарияланды. Мемлекеттік тілдің үздік білгірлері байқаудың республикалық кезеңде облысымыздың намысын қорғайтын болады. Толығырақ тілші тарқатады. Мың бала жобасы жастар арасында рухани және патриоттық құндылықтарды, мемлекеттік тілді дамыту және түрлі этнос өкілдер арасында қазақ халқының салт-дәстүрі мен тарихын насихаттауға бағытталған. Қазақстан халқы ассамблеясы осындай шараларда тұрақты түрде өткізіп тұрады. Дегенмен жыл өткен сайын бағдарламаның да шарттары өзгеріп ерекшелене түскен. Себебі аймақ-аймақтағы балалардың талантын ашу, оны көрсету бәрінен маңызды. 2022 жылында да ерекшелік болды. Біз бұрын мысалы жұлдызы жарқыраған өнерпаздарды ғана іздеушедік қой. Биыл оның шартында болды. Әрине, Қарағанды облысынан біз әлі таба алмай жатырмыз. Биыл суыр ұсталма ақындық қасиеті бар басқа ұлттың өкілі. Болмаса еркін қазақ тілінде өлең шығарып қана қоймай, еркін кәдімгі театрлық деңгейде өнер көрсететін жастарды іздедік. Облыстық байқауға қатысуға мыңға жуық адам өтініш білдірген. Бұл әртүрлі этнос өкілдері, жоғары және орта арнаулы оқу орындарының студенттері мен мектеп оқушылары және балабақша тәрбиеленушілері. Өнер алды қызыл тіл номинациясы бойынша жеңімпаздар қатарында Шәкәрім атындағы гимназияның 13 жастағы оқушысы Виктор Каверин де бар. Мемлекеттік тілді меңгеруде үлкен жетістіктерге жетіп келеді. Менің ұлтым орыс. Үйде әпкем екеуміз ғана қазақша сөйлейміз. Тіл білгеннің арқасында қазір көптеген жетістіктерге жетіп жүрміз. Қазақ тілі маған қатты ұнайды. Қазақ достарыммен де еркін сөйлесе аламын. Алдағы уақытта осыны жетілдіргім келеді. Атанам да менің бірнеше тіл білгеніме риза. Тілдерді дамыту басқармасы биылғы жылы Қарағанды облысында мемлекеттік тілді оқыту бойынша 500-ден астам іс-шара өткенін атап өтті. Оған 8000-нан астам балалар мен жасөспірімдер қатысты. Нәтижесінде облыстың 1000-нан астам жас тұрғыны қазақ тілін жоғары деңгейде меңгергендігін көрсетті. Бұл жобаға қатысушылардың қатары ғана емес, нәтижелі түрде қазақша күй тартуға, қазақша ән салуға, қазақша сөйлеуге, қазақша шығарма есте жазуға мүмкіндігі бар.
жастардың, әсіресе оқушылар мен студенттердің саны көбейіп келеді. Облыстық кезеңде барлығы 3 номинация бойынша жеңімпаздар анықталды. Дәл осылар мың бала байқауының республикалық кезеңде Қарағанды облысының намысын қорғайды. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламызда Номад ММА ашық чемпионаты бастау алды. Жарысқа әлемнің 8 мемлекетінен жас спортшылар жиналды. Жеңімпаздарға медальдар мен арнай кубоктар табысталады. Байрақ алды бәсекеге Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Пакистан, Иран, Бангладеш елдерінен 700-ден астам спортшы бас қосты. Айта кететін жағдай, балуандардың әрқайсы өз елінде іріктеу кезеңнен өтіп келді. Номад ММА-ның негізін қалаушы Сергей Анның айтуынша, қарағандылық күрескерлердің деңгейі өте жоғары көрінеді. Қарағандыда Номад ММА өте жақсы дамыған. Әсіресе ауыл жердің балаларын атап өткен жөн. Ірі чемпионатта бақсын асып, жеңет деп үміттеніп отырмыз. Біздің жігіттердің көрсеткен әр өнеріне тәнті боламын. 30 жыл бұрында қазірде спортшыларымыз мықты. Қазіргі таңда спортқа баса назар аударылып отыр. Жарысқа Қарағандының өзінен 200-дей спортшы қатысып жатыр. Оның бірі 5 жасынан бері боз кілемде жүрген Тимур Бекбосынов. Ол 2 дүркін Қазақстан чемпионатының жүлдегері. Азия чемпионы балуан бұл сайысқа 2 ай көлемінде тынбай дайындалған. Мен 4 жасымда каратемен айналысқан болатынмын. Алайда Номад ММА тәсілдері спортты қызықтырып, осы салаға болашағымды байланыстырдым. Әрине қобалжып тұрмын, алайда бас жүлдеге ұмтыламын. Естеріңізге сала кетсек, былтыр Қырғыз мемлекетінде өткен Номад ММА чемпионатында еліміз 2-ші орыннан көрінген болатын. Жерлестеріміз осы жылы олқылықтың орнын толтырамыз деп отыр. Сондай-ақ барлық жеңімпаздарға медальдар мен кубоктар табысталады. Дидар Қалқатайқызы, Исмаил Абдрасіл, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы өз алаңында жеңілгеннен кейін Ташкенттегі кездесуге ерекше дайындықпен шықты. Екінші матчта қарағандылықтар Хума клубын 2-3 есебімен жеңді. Екінші матчтың 5-ші минутында алаң иелері есепті қайта ашты. Тек бірінші кезеңнің соңында Антон Зловин есепті теңестірді. Екінші 20 минуттық ойында Кирилл Беляев қарағандылықтардың ұпайын еселеді. Ал 1 минуттан кейін Егор Агиенко 3-ші шайбаны ташкенттіктердің қақпасына енгізді. 3-ші кезеңде алаң иелері тағы бір ұпай еншіледі. Алайда жанкүйерлердің керемет қолдауына қарамастан мүмкіндіктерін дұрыс пайдалана алмады. Екінші матчтың қорытындысы 2-3 сарыққа есесін қайтарды. Сегодня считаю, что бүгін біз алғашқы кезеңде қарсыластарын екпінін тойтара білдік. Көптеген жақсы мүмкіндіктер болды, әсіресе екінші кезеңде. Ұрымтал сәтті пайдаланып, шайбаны олардың қақпасына соқтық. Өкінішке қарай, үшінші кезеңде шайбаны қақпамызға енгізіп алдық. Хумамен әлі де кездесеміз деп ойлаймын. Хума біздің қарсыластардың ішінде мықты команда болды. Обоюду острые встречались, я думаю, две лучшие команды. Мен айтсам, өте қызықты ойын болды. Лигадағы ең мықты командалар кездесті ғой деп ойлаймын. Осы ойында кім мықты екен белгілі болды. Біздің командада Кириллов ойнаған жоқ. Алда әлі де мықты ойындар көрсетеміз. Жанкүйерлерді қуантамыз деп ойлаймын. Бір жеңіліске қарамастан қарағандылықтар турнир кестесінің бірінші қатарында тұр. Бүгін Сарыарқа Қарағандыға оралады. Енді өз алаңында ойындардың сериясы жалғасады. Кезекті матч 31 қазанда Өскемендегі Торпедомен кездесуден басталады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кезекті ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі 12-ші қарашаға ауыстырылды. Күзгі науқан Global City көтерме тарату орталығында өтеді. Ауыл шаруашылығы жәрмеңкесінде отандық тауар өндірушілері азық-түліктің барлық түрін ұсынбақшы. Әдеттегідей тауарлардың құны нарықтағы бағадан арзан болады. Еске сала кетсек, алғашқы күзгі жәрменке қазан айын 8 күні ұйымдастырылды. Онда тауар өндірушілер 250 миллион теңгеге 540 тонна ауыл шаруашылығы өнімін жеткізді. Бұл 52 тонна ет, 340 тонна картоп, 110 тонна көкені және 17 тонна сүт өнімдері. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы мұндай жәрменкелер көптен бері қалалықтар үшін елеулі көмек болғанына сенімді. Ал диқандарға келсек, ауа райының қолайсыздығына қарамастан, биыл фермерлер егіс және егін жинау науқандарын сапалы және уақытылы жүргізген. Барлық 7 аудан 3 қаланың ауыл шаруашылық тауарын өндірушілері 560 тоннадан артық өнімді 250 миллион теңгенің көлемінде халыққа
нарық бағасынан, базар бағасынан 10-15% арзан көлемде ұсынуды. Жәрменке сағат таңертеңгі 9:00-де ашылып, кешкі 19:00-ге дейін жалғасады. Көлік иелеріне ыңғайлы болу үшін орталық аумағында тегін үлкен автотұрақ қарастырылған. Global City-ге қоғамдық көлікпен де жетуге болады. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.